Алматыдағы Самал 2 ықшам ауданының тұрғындары арасындағы кикілшін басылар емес. Ескі үйлер сүріліп, орнына саябақ салынсын дегендер апатты жағдайда тұратын көршілерінің басқа жаққа көшіп кеткенін қалайды. Олардың бұл айтқанына баспанасының 30 жылдан бері сүрілетінін күткен отбасылар көнбейміз деп отыр. Қос тараптың текетіресі жаңа тұрғын үй кешенін салуға келіскен құрылыс компаниясының жұмыс істеуіне мұрша бермей отыр. Тозығы жеткен үй сүріледі деген хабарды естіген 2-3 қабатты мына ескі үйдің иелері 5 қабатты үйде тұратын көршілеріміздің бізді мүлдем көшіп кетсін деген талаптары ақылға қонымсыз дейді. Несін қызғанады мына жерді. Строительная компания мына жерге сквер жасайым. Ашық көрсетті проекті деген. Сквер, детская площадка. Мына жер деген, қазір деген проходной двор болып кетті. 1 гектар аумақты қамтитын жерді босатып, орнына саябақ салынсын деген екінші тарап, ең әуелі қауіпсіздік мәселесіне алаңдаулы. Бүгін олар Самалда тұрғысы келсе, осы Самалда талай үйлер салынған үйлер бос тұр. Осы жерден үй алсын. Бұл апатты үйлердің ішінде не табиғи газ, не ыстық су жоқ. Тұрғындар қауіпті болса да, газ балонды асауқат дайындау үшін пайдаланамыз деп отыр. Ал кәріз жүйесі мен нау электр сым тетіктерінің әбден тозығы да жетіпті. Былтыр қала құрылысын бақылау басқармасынан ескі үйлерді сүруге рұқсат алған GAP Construction компаниясы осы уақытқа дейін медициналық орталықпен көмір жағып келген моншаны 4 кісіге тиесілі жер үйді және бірнеше пәтерді сатып алыпты. 1 миллиард 700 миллион теңге жұмсаған компания өкілдері тұрғын үй кешенінің жерасты паркингі болады. Бұл аумаққа алаңқай мен саябақ та сияды дейді. Бұл жерде 7 үй жаңағы сыносқа кетсе 7 үй. Сол 7 үйдің орнына 4 үй түспекші. Басқа жерден арендаға тұрам десе, біз оларды арендасын да төлеп беріп атырмыз. Қарсы шығып атқан үйлердің тұрғындарына бізде оларға да айтып атырмыз. Сіздерге ұнамаса, пожалуйста, сатыңыздар үйлер. Екі жақтың уәжін тыңдауға келген депутат Ирина Смирнова қос тараптың көзінше құрылыс жобасы әбден талқылансын деп талап қойды. Бірақ апатты жағдайда тұратын тұрғындардың мәселесін тездетіп шешу керектігін алға тартты. Ешкімді де бөліп жара алмаймыз. Тұрғын үй кешені салынғаннан кейін онда қоныстанатындардың саны 200-ге артатынын түсініп отырмыз. Тең жартысы оқушылар болады. Мектеп мәселесін мен білім министрлігіне айтып жеткізу жағын реттеймін. Көршілер ортақ мәмілеге келмейінше тұрғындар апатты жағдайда өмір сүруге мәжбүр. Ал сәулетшілер салынғанына 70 жылдың жүзі болған мына 2 қабатты үй бір балдық жер сілкінісі болса қирап қалатынын ескертіп отыр. Әйгерім Ердәулет, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.